қазақты құртқан жоңғарлар емес дейді, қазақты құртқан қазақтар дейді. Міне, соған бір дәлел осы полицейімізге. Не айтамыз бұндай полицейге? Бұндай полицейлер бұндай жеті отырмау өрік, Ерлан Тұрғынбай мырза. Бұндай полицейлер минимум жұмыстан шықпады өрік. Минимум. Потому что бұндайлар керек емес, сіздің мына тағыңызға отырғанға нұсқан келтіреді бұлар. Полицей мырза, адамыңыз қайда екінші? Қорқып тұрмын. Қазір дейді, Алла көріп тұрау деп қорқатын заман емес дейді, камера түсіріп тұрау деп қорқатын заман дейді негізінде. Ау, полицей мырзалар, сіздерге кім деп айтсақ болады, сіздер бізге тіл қату үшін. Кім деп айтайық? Қадірменде де құрметті полицей мырзалар дейік пе? Полицей мырзалар. Негізінде білесі, Ерлан Тұрғынбай мырза, бұндайларға не істеу керек? Зарплатасын кетсе керек. Екі ай зарплатасыз жұмыс жасап керек. Сонда түсінеді бұлар, ем болады бұларға. Ем болады бәдіп кетей. Бұларға зарплата түсіп тұр, халықтың зарплатасын түсіп тұр, біздің Нұрсұлтан Назарбаев не айтқан білесіздер ме? Олар ұмытпасын дейді, полицейлер дейді. Кім оларға зарплата беріп отырған дейді? Мына біз емес дейді, халық зарплата беріп отырған оларға дейді. Елбасымыз сондай сөз бар ғой, Нұрсұлтан Назарбаевтың. А мне келді, екінші полиция, осы полиция қабылдайды жер мүмкін. Полиция мырза, қабылдайсыздар ма? Шыға қойыңызшы, бір сұрақ қоя қойын сізге. Вообще реакция жоқ та. Я представляю, мен елестетіп тұрмын, мен блогер ретінде, как енді халық мені блогер ретінде көріп қалған ғой, азамат белсенді ретінде. Маған мынандай қызмет болып тұрған уақытта мен представляете, мынандай граждандарға, мынандай қарапайым жандарға қандай бұл көзқарас екенін елестетіп тұрсыздар ма, бұны сезіп тұрсыздар ма сіздер? Қандай бұл дейтін энергетика бұл деп көріпсіз ба? Неге білесіз ба? Бұл полицияларды мен дейтін малға немесе жануарға теңемеймін. Потому что бұл полицейлер болмаса бізде Қазақстанда қылмыс көбейіп кетеді. Әр жерде зорлық, зомбылық, ұрлық. Бұлар керек біздерге. Неге? Себебі бізді халық, біздер бұлар зарплата өз, бұлар біздерді қорғайды. Біздерге қызмет етеді. Біріншіден. Екіншіден, қазір біз полицияның ауласында тұрмыз. Бұл полицияның ауласы. Бұл өзінің ауласында тақ сезінеді, өздерін күшті былай да. Ал біз жай ғана бір кішкентай адамбыз. Полиция мырзалар. Полиция мырзалар. Полиция мырзалар, сіздер екі мәселені айта қойыңызшы. Не камерадан қорқыпсыздар, не қызмет етпейсіздер. Полиция мырза. Кім қабылдайды? Сіздердің мына қызметтеріңізді Ерлан Тұрғынбай мырза көреді деп ұят болып қалады ойламайсыздар ма? Ерлан Тұрғынбайға кір келтіріп жатырмын деп. Или Ерлан Тұрғынбайға бағынбайсыздар ма? Нұрсұлтан Назарбаевтың сөзін білесіз ба айтқан? Біздің бірінші елбасымыздың не айтқанын білесіз ба? Білмесеңіз айтып жіберейін сізге. Ол полицейлер ұмытпасын дейді. Кім оларға зарплата беріп отырғанын? Қолыма ксива байлап алдым, ұстап алдым деп, олар өздерін құдай санамасын деген. Ондай сөзін естіпедіңіз? Өз халқына қызмет етпейтін полицей. Сәпсем ұятың жоқ екен, сәпсем дым ұятың жоқ екен. Полицей мырза, сізді бола ма бір минутке? Мана полиция что-то адекватный сияқты, чем ана полиция арғанда. Ал, білмедім ал, алыстан көзім жетпейді арай.
саламатсыз ба? Ассалаумалейкум. Махамбетов ба? Иә, Махамбетов. Арыз сіз ғой. Мен шығады деп ойлаймын, білмеймін. Жоқ, өтірік айтпай қой. Тіркелді қазір. Дәл қазір жазылған арыз ба? Иә, тіркелді. Көзім жетпеді просто. Тіркелді. Сізге талон берді ғой да? Талон берді. Талон берді. Қазір телефон, сіздің телефоныңыз жазылды ғой ішінде. Да, жазылды. Кім жауапты кінесін? Мен. Камера да ғой, не что там? Да, да, правильно. Мана болмаса. Шкетер ма камера, үлкен камера ма? Сумкамен. Сумкасымен. Қайда енді қайда? Мен мынадай сумкасы. Қай жерде жауап кетті? Соны айтпайшы ма? Ана ішкі рейстерді күтіп алатын жерде. Екінші этажда ма? Жоқ, бірінші этажда. Ішкі рейстер. Ана сыртқа ма? Сол жерде. Қасыңызда кім болды тағы да? Екеуіңіз болдыңыз ба? Жоқ, тағы біреу болды, ол жоқ. Киім қандай болдыңыз? Осы киім болды менде. 18-ден 19-ға қараңғы түнде. Түнде сағат 1:25 шамасында біз ровно 1:25-те отырды ғой. Жоқ, қазір мен бар қайдан қараймын? Қайсы бірде? Сіз сізге звондап, телефон бересіз ба маған? Ана жақта жазып алдым. Жазып алдым. Мен сізге хабарласам, бір сұрақ болса, мен қазір сізге звондаймын. Қайсы бірде? Сіз қызметтік көлігіңіз қанша болса болады? Қай? Қызметтік көлігіңіз қанша болады? Мен ба? Иә. Шарт па ол? Қай? Ол шарт па? Ол шарт па? Шарт, шарт. Шарт? Шарт. Иә. Шарт па? Білу деген шарт. Сіз шартыңыз ба, мынаққа? Ау? Мынаққа шартым ба сізді? Қайда? Шартыңыз сізге мынаққа. Ішім? Алло. Да, портуле. На камеру. Мама, вот сама. Киевцы же. Гражданские гейминги. Это тоже что? Видео не интересно, да? Камера. На полиции мы? Нет. Прямо у меня форму слушай. Ну, ладно, боже. Я. Не понял. Да, я сейчас камеру. Полиция, мырза. Жо-жо, келмей қойыңыз, келеміз. Ма, келеміз. Тек қызмет көлігіңіз қанша болса болады. Не үшін? Үстіңізден арыз жазу үшін. Мен үшін бе? Иә. Не үшін? Камераға түсіруге болмайды деген үшін. Кім айтты сізге? Осы полицей ме айтқан? Камераға түсіруге болмайды деп. Майор полиция Жолжанов Нұрғали Аманғалиев старший. Уполномоченный, мә? Байжан ағайдың онда сімен шеге болды кісі. Қалай? Байжан ағай танисыз ба? О, Байжан. Күндізгі уақытта. Сапынғанов. Ана начальник отдела ғой. Сіз ба бұл кісілерге камера түсіруге болмайды деген? Жоқ, тастаңыз сіз дейтін жеке қызметіңіз. Жеке қызметіңізді тастаңыз. Маған қызмет етіңіз. Қандай сұрақ қойдыңыз? Енді сіз тыңдасаңызшы. Бірінші тастаңыз телефоныңызды. Даже сөйлесіп тұрғанда жоқсыз. Мында тұрмын. Сіз неменеге қашып қалдыңыз? Мен қашатқан жоқпын. Мен мына кісіге жауап бердім. Сіз телефонға айтуыңыз керек. Тұра тұрыңыз. Мына жерде менің алдымда азаматтар тұр деп. Жоқ, маған мен сіз адвокатсыз кімсіз сіз? Какая разница, мен кіммін? Какая разница? Мен білмеймін кіммен сөйлесіп жатқанымды. А сізге білу шарт па? Конечно. Мен... А давайте бізде онда Ерлан Тұрғынбаевқа айтайық. Бұл шарт па екен, шарт емес па екен? Бізде ішкі істер органдарын білесіз ғой. Сөйлесіп жатырмын қазір. Ішкі істер органдарын білесіз ба? Ішкі істер органдарын. Келіп отырсыз мына жаққа. Ішкі істер органдарының заңнамасын білесіз ба? Не үшін келіп отырсыз? 19-шы бабын білесіз ба? Тоқтаңыз. 5-ші тармағын білесіз ба? Сұрақ қойған. 5-ші тармағында былай айтқан. Сізге, короче, ашқанда А сізге, короче, мен сөйлесіп тұрмын. Мен сізге звонаймын қазір, болды. Майор мырза, короче, мен сөйлесіп тұрмын. Позор вам! Вам позор просто! Ерлан Тұрғынбаев мырза, немене мына Алматы қаласы позор беретін адамдарды шақырып отырсың? Позор ғой мынау дейтін совсем. Шарт дейді, мен оның қызметтік куәлігімен танысу үшін мен кім екенін білу шарт екен оларға. Позор просто. А, екінші қорқақ полицейді қараңыздар мына жақта. Полицей мырза, тағы да қашып жүрсіз бе әлі? Міне, мына кісіге келіп тұр, маған келмейді міне. Полицей мырза. Міне, Қазақстанның бетпердесі. Капитан бірдей, анау майор. Өзің қолында ма? Сөзім жоқ Алматы қаласы полицейлеріне. То ана жақта біреу бірдеме дейді, то мына жақта біреу бірдеме дейді. Мына кісі ма? Мына кісі ғой, иә? Осы кісі айтты. Майор. Осы жерде тұрып, міне осы жерде. Камера болмайды деп. Жоқ, маған лақ жүрмін, өзім жазып алғанмын ғой. Дәл осы орайда Ерлан Тұрғынбаев мырза және ішкі істер органы.
Салам алейкум. Сіздің есіміңіз кім? Бақытжан болып мен есімім. Бұрын жүрсің ба? Бақытжан Нарақшев. Бақытжан мырза. Қазір бұл полицей танисыз ба сіз? Полицей танимын, осы ұлуды да істейді осы жерде. Жоқ, ол полицей ма точно? Иә. Меніңше полицей емес. Білмедім, ағасы, мен өзім проблемамен жүрмін. Нетіңізші, иә, ренжімеңізші маған. Мен өзім проблемамен жүріп отырмын. Жарайды, жарайды. Кешіңіз. Короче, проблемасы бар шығар менде. Ох, тағы келдік. Полиция мырза, нан сатасыздар ма? Бірдеме сатасыздар ма? Бірдеме сатасыздар ма? Онда не ақ қызмет етпейсіздер? Бағана мен кетіп қалған уақытта сіз мына жерде жүрдіңіз ғой, ана кісіге қызмет етіп. Камерада бар ғой, неменеге жоқ? Ал рахат, өзің не айтасың полицейлерге? Ештеңе айтпаймын мынадай полицияға. Жоқ, міне сіз заң білетін адам ретінде сізге қызмет көрсетпей тұрғасын, бізге вообще қызмет көрсетпейді. Сол ғой, сол ғой. Неге қызмет етпей тұрғаны? Міне мына полиция ғой. Полициямызда әлі де қызмет еткіңіз келмей ма? Кетіп жатырмын, жұмыс істеп жатырмын. Полиция мырза? Жұмыс істеп жатырмын, жұмыс істеп жатырмын. Мен сіздің жұмысыңызға жатпаймын ба? Сіз барыңыз тіркеп отырмын, барыңыз, барыңыз. Келсеңізші, қызметтік куәлігіңізбен танысайық. Әлде қорқасыз ба? Қорқпаймын. Қорқам? Қорқпаймын. Келсеңізші енді. Қазір тіркеп алайын. Неше минут уақыт алады ол? Қазір бітеді. А қасыңыздағы адам қайда? Полиция мырза? Келеді. Қасыңыздағы адам қайда? Келеді. Түсінбедің? Келеді. Қас келен? Қас келеді деймін. Қазір келеді? Сіз келе салсаңыз не болады? Мен тіркеп алдым. Бір минутке қоя тұрсаңызшы. Полиция мырза. Полиция мырза. Қазір. Бір минутке, бір минутке. Тұрсам қазір. Келе салсаңшы бір минутке. Тұрсам. Жақсы, 30 секунд. 30 секунд. Осылай қызмет. Рахат болыңыз деді. Қарапайым халыққа бұлай жасамайды. Саған бұлай жасап тұрған уақытта қарапайым халық не күтеді дейді. Жандарбек оны растайды. Yeah. Ят, ят. Подал заявление, получить талон от меня. Если вы подали заявление, сообщение о преступлении в правоохранительный орган, то в соответствии со статьей 110 Уголовно-процессуального кодекса вам обязаны выдать талон о принятии сообщения или заявления. Всего через 24 часа после подачи заявления. Срак! Казахша сырайда. Правила. Казахшасы бар, орысшасы бар, казахшасы да бар. Мынаның қазақшасы қайда? Ту, Мейрамбек, не істейсің? Тасташы оны, дейтіндер бар шығар араларыңызда. Бағана Аубастан келген уақытта маған осы кісі ең бірінші бетперде соғылған бетіме. Яғни бұл кісі маған қызметін толықтай атқара алмады. Кейін менің қызметімді басқа полиция атқарды. Басқа полициядан кейін бұл қызметке мен қайтып оралуым керек бұл полицияға. Бірақ бұл полиция маған қызметін до конца атқармады. Әу бастан немесе дұрыстап атқармады. Заң аясында. Міне, Қазақстанның бетпердесі. Четкіде бізде полицейлерде. Күшті қызмет жасайды, иә? Бұндай полицейлер аман болсын. Полиция мырза, келесіз ба? Да, ал? Бір минут, ал. Бір минут, ал кетті, ал.